Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. 5 жастағы қызды зорлаған күдіктіге қол көтерген сержантты халық жаппай қорғауда. Заңнан аттаса да қарауылшыны босатуды сұраған жұрттың бейне жазбалары әлеуметтік желілерде сағат сайын көбейіп барады. Абай ауданы әкімінің орынбасары пара алғаны үшін ұсталды. Димаш Сүлейменов мемлекеттік бағдарлама аясында құрылыс жұмыстарына жауапты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысынан 1,5 миллион теңге талап еткен. Қарағандыға алғаш рет келген АХШ елшісінің орынбасары Геннадий Головкин атындағы дене шынықтыру сауықтыру кешеніне ат басын бұрды. Бес жастағы қызды зорлаған күдіктіге қол көтерген сержантты халық жаппай қорғауда. Заңнан аттаса да қарауылшыны босатуды сұраған жұрттың бейне жазбалары әлеуметтік желілерде сағат сайын көбейіп барады. Тіпті үлкендерді қойып темір торға қамалған сержантқа бүлдіршіндер де араша түсе бастаған. Я запускаю флешмоб защиту сержанта полиции город Сапаев. Камераға небәрі 5 жастағы бүлдіршінді зорлағанын ашық мойындап тұрған күдіктіні ұрып, басы дауға қалған сержантты қорғау шарасын Сәтпаев қаласының тұрғындары бірден бастаған еді. Бір тәуліктің ішінде бастаманы қолдап шыққандардың саны күрт өсті. Барлығы бірдей лауазымын асыра пайдаланған айдауылдың әрекетін жақтап дұрыс дейді. Ал қарауылшының қорламай керісінше қорғағанын айтқан мына бүлдіршін прокурорға арнайы бейне жазба жолдады. Полицияның босатыңыздар, ол мен сақты кішіне балаға көмектесті. Дегенмен сержанттың бұл ісіне қарсы пікір білдіргендер де бар. Жұрт ашуына ерік берген тәртіп сақшысы заңды белшесінен басты дейді. Қарағандылықтар 5 жасар қызды зорлап, үйінде ұстаған күдіктінің қылмысын тек сот жазалау керек деген пікірде. Заңымыз бар, бізде тәртіп болу керек, сондықтан тәртіпке бағыну керек. Ол мейлі педофил болсын, мейлі адам өлтіргіш болсын, заңмен жан жүзінде бәрі іске асырылу керек деп ойлаймын. Заңға сәйкес өзі жаңағы күдіктіні өздері жазалау керек еді, ол дұрыс емес деп ойлаймын олай орған. Ал бүлдіршінді тәулік бойы азаптаған күдіктіге қол жұмсаған сержант 22 жастағы азамат Бауыржан Жалмағанбетовтың бұл қызметте жүргеніне бір-ақ жыл болған екен. Оқиға болған күні жұмыс орнынан тергеу абақтысына жеткізілген азамат бүгін кепіл арқылы бостандыққа шығуы мүмкін. Сұхбат беруден бас тартқан жақындары қазір тиісті құжат жинауға кіріскен. Егер мемлекеттік айыптаушылар қарсылық танытпаса, айдауыл ешқайда кетпеу туралы қолхатпен үйіне қайтарылады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алабай аудан әкімінің орынбасары пара алған үшін ұсталды. Бұл туралы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы ұлттық бюросының баспасөз хатшылығы берген ақпаратынан белгілі болды. Абай ауданы әкімінің орынбасары Димаш Жұмкенұлы Сүлейменов 1,5 миллион теңге пара алып жатқан кезінде құрықталды. Жауапкершілік шектеулі серіктестіктің басшысы өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы бойынша ауданда құрылыс жүргізуде акт жасау үшін әкім орынбасарына пара берген. Бүгінде Сүлейменов қамауға алынды. Қазіргі таңда сот алды, тергеу амалдары жүргізілуде. Елбасының сәуір айында шыққан мақаласы республика көлемінде талқылануда. Президент ұсынған болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақала қала әкімдігіндегі отырыстың басты тақырыбы болды. Жиынға мемлекеттік қызметкерлер мен мемлекеттік жобаларды жүзеге асыратын кеңсе өкілдері қатысты. Олар әр бөлімге жеке тоқталып өз ойларын білдірді. Елбасының мақаласы еліміздің әр өңірінде қызу талқыланып жатыр. Жиын барысында қатысушылар нақты жобаларды жасауды қолға алып, аймағымызды дамытуды ұсынды. Мемлекеттік қызметкерлер тарапынан елбасымыздың мақаласына байланысты бірқатар пікірлерде айтылған болатын. Жалпы рухани жаңғыру жаһандық үдеріске төтеп беретін батыл шешімдердің бастамасы екендігін Қарағанды қаласының әкімінің орынбасары Ирина Любарская атап айтты. Қарағанды қаласынан жобалық кеңсе ашылғандығында білесіздер. Жалпы қызметкерлер арасында әлде болса бағдарлама бойынша сұрақтар туындап жатқандықтан мемлекеттік жобаны жүзеге асыратын кеңсе басшысынан толыққанды түсіндіру жұмыстарын жүргізуді сұраған болатынбыз. Бүгін барлығымызда бағдарлама бойынша көкейімізде жүрген сұрақтарды қоя алатын бірден бір мүмкіндік туындап отыр. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаланы тек сөз жүзінде емес, іс жүзінде жүзеге асыру әрбір азаматтың парызы дейді отырысқа қатысушылар. Қарағанды облысында рухани жаңғыру жобасын жүзеге асыратын кеңсе басшысы Гүлнар Құрбанбаева елбасының бірегей бастамалары ел дамуының болашағы болғандықтан уақытылы жүзеге асуы керек дейді. Сондай-ақ жаңашылдықтарды бойға сіңіріп, болашақ жайында ойлау керектігін тілге тиек етті. Бағдарламадағы мәдениетті дамыту келешектегі жұмыстың арқауы болатындығын да жеткізді.
Рухани жаңғыру как духовная. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасын басты мақсаты ол әрине әр азамат өз елін жағдайын өзі жасайтындығына бағытталады. Еліміздің әрбір азаматы өзінің қаласының ауылының елінің жағдайы қалай болатындығын өзі шешеді. Егер де өзге елдер қатарынан қалыспай алдыңғы қатарда жүргісі келсе, әрине мәдениет, спорт ұлттық мүддесін дамыту керек. Рухани жаңғыру атты мақалада 4 негізгі бағыт белгіленген: тәрбие және білім, атамекен, рухани қазына, ақпарат толқыным. Қойылған басты мақсаттар қатарында бағдарламаны жүзеге асыруға бағытталған облыстық жобалық кеңселерде жұмысын бастап үлгерген. Жиын барысында қатысушылардың барлығы өзін қызықтыратын сұрақтарын қойды. Естеріңізге сала кетсек, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» атты мақаласы ағымдағы жылдың сәуір айының 12-ші жұлдызы жарияланған болатын. Осы бағдарламада көрсетілген мақсаттар жүзеге асуы халықтың ауызбіршілігі мен ізденімпаздығында екендігін жиналғандар айтып кетті. Аяжан Ералықызы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстандағы ақш елшісінің орынбасары Джон Марк Палмершайм Қарағандыға алғаш рет келіп, Геннадий Головкин атындағы дене шынықтыру сауықтыру кешенімен де танысты. Палмершайм мырза Геннадий Головкинді ержүрек батыр деп санайтын айтып, қыркүйек айында болатын кезекті жекпе-жегіне сәттілік тіледі. Сондай-ақ америкалық қонақ дене шынықтыру сауықтыру кешеніне американдық автор Кристофер Кардозаның «Ұлы жауынгер» атты кітабын сыйға тартты. Американың Қазақстандағы елшілігі басшысының орынбасары еліміздегі ең ірі облыс Қарағанды облысына іссапармен келді. Елшінің қаламызға келгендегі дипломатиялық миссиясының бірі қазақстандық спортшының атынан ашылған спорт кешенін көру болған. Нысандарды аралаған Джон Марк Палмершайм жас спортшылармен, боксшылармен кездесіп, Геннадий Головкин атындағы дене шынықтыру сауықтыру кешенін аралап көрді. Центр. Геннадий Головкин атындағы дене шынықтыру сауықтыру кешенінде болып қайттым. Маған өте ұнады. Балалар үшін спортпен айналысуға үлкен мүмкіндік жасалған. Және де Геннадийдің жеңістері жастардың спортқа деген қызығушылығын арттыра түспек. Сондай-ақ бүгін облыс әкімдігінде кездесу өтті. Қазақстан мен Америка Құрама Штаттары арасындағы экономикалық ынтымақтастық жайында сөз қозғалды. Алдағы 2 күнгі сапарымнан қызықты кездесулерді күтемін. Геннадий Головкин атындағы дене шынықтыру сауықтыру кешені Майқұдық елді мекеніндегі Белинский көшесінің бойында бой көтерген. Нысанның құрылысы 2014 жылы басталған еді. Жаңадан ашылған дене шынықтыру сауықтыру кешенінің барлық залдары балалар үшін тегін. Палмершайм мырза Геннадий Головкинді ержүрек батыр деп санайтынын айтып, қыркүйек айында болатын кезекті жекпе-жегіне сәттілік тіледі. Америкалық елші іссапар барысында Қарағандының басты орындарын аралап, экологиялық мұражаймен де танысты. Айдана Несіпбай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Азамат Жашкиев облыстық кардиохирургия орталығында жүрек қан тамырлары және эндоваскулярлық хирургия бөлімінің меңгерушісі. Аталмыш сала бойынша бұл бөлімше республикада алдыңғы қатарлы емдеу мекемелерінің бірі болып табылады. Азамат Кенжеұлының өз мамандығына шынайы берілгендігін және кәсіби біліктілігін емделушілермен әріптестер де мойындайды. Азамат аймағымыздан елбасының 100 жаңа есім бағдарламасына енген тұлғалардың бірі. Облыстық кардиохирургия орталығында кәсіби білікті мамандар қызмет атқарып, қауіпті ауруларды емдеуде жоғары деңгей көрсетіп келеді. Ауруханада жылына 5000-нен астам адамға ота жасалады. Азамат Кенжеұлы еңбек жолын 1997 жылы бастаған. Бөлім меңгерушісі Азамат Жашкеев қан тамырлар ауруына эндоваскулярлы жолмен, уколмен емдейді. Азаматтың жетістіктері мен марапаттары да жетерлік. Өткен жылы облыс әкімінің ең үздік хирург сыйлығында иеленген. Біздің ең басты жетістігім жағы жүрек тамырлардан ретамыз тай бастады. Екінші мақсатымыз жағы инвалидность дейді. Мысалы, жүректен инфаркт алады да инвалидностьқа кетеді. Біз оны уақытында жағы инфаркт тоқтасақ, ол кісі инвалид болмайды, жұмыс істей алады. Біздің мемлекетке әрі қарай жұмыс істеп пайда келе береді. Жүрек қан тамырлар және эндоваскулярлық хирургия бөлімінде әлемдік жаңа технологиямен емдейді. Томография өзге құрылғылардың соңғы үлгілері қолданылады. Сонымен қатар ауырған ағза мүшесінің жай-күйін осынау құрылғылар мен жаңа технология арқылы нақты білуге болады. Бөлімше мамандары медицинасы дамыған елдердің аталмыш саладағы жаңа тәжірибесін үйрену мақсатында шетелдерде білімін жетілдіріп, тәжірибе алмасып тұрады. Жаңа томограф бар бізде, УЗИ аппараттар Vivid 9 дейді, жаңа УЗИ аппараттар шыққан ең ақырғы поколение, соларда бар. Бізде аппарат жағынан қазір шыққандай кемшілік, шыққандай не жоқ. Расходный материал дейміз, жаңағы стенд, баллон, проводник, ондан бәрі бар. Әлем бойынша біз бір дәрежеде жүрміз деп ойлаймын мен.
Облыста жүрек қан тамырларымен ауыратын 30-40 мыңдай адам бар. Ауруханаға тұрақты 5 мыңдай науқас тіркелген. Солардың бәрі жыл сайын келіп тексеріліп тұрады. Олардың ішінде ең қауіпті дерт инфарктке шалдыққандар. Мерзімі өтіп кеткен немесе инфаркт алғанына 18 сағаттан асып кетсе, емдеуде қиындық соқтырады дейді білікті дәрігер. Азамат Кенжеұлы жылына 1000-нан астам науқасқа ота жасайды. Бүгінде жүрек қан тамырлары науқастарын эндоваскулярлық емдеуде 10 маманды тәрбиелеп шығарған. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Темірлан Амангелдинов халықаралық ғылыми олимпиададан жүлделі оралды. Физика пәнінен болған білім бәсекесінде жерлесіміз күміс жүлдегер атанды. Олимпиада Индонезияның Джакарта қаласында өткен болатын. Джакарта қаласында осымен 48-ші мәрте өтіп отырған ғылыми олимпиададағы аймағымыздың намысын қорғаған Темірлан жүзден жүйрік шығу оңай болмағандығын айтады. Айта кетейік, Қазақстанның намысын арқалаған барлық жас физиктеріміз аталмыш бәсекеде үздік үштіктен түспеді. Ал бұдан басқа халықаралық білім жарыстарында едәуір тәжірибесі бар Темірлан физикадан Якутияда өткен Азия елдерінің олимпиадасынан да жүлдемен оралған болатын. Бұл олимпиада мен үшін өте қиын болды. Себебі физика саласында ең жоғарғы дәрежедегі бәсекеге тек үздіктер ғана келеді. Жалпы 88 елдің қатысушыларынан оза шығу оңай емес. Менімен бірге барған Алматы, Астана, Семей қалаларының балалары да жақсы нәтиже көрсетті. Бұл жеңісім үшін өте қуаныштымын. Биыл ғана мектебін аяқтаған Темірлан Амангелдинов алдағы уақытта Оңтүстік Кореяның жоғарғы оқу орнына түсуді жоспарлап отыр. Сондай-ақ жас мақтанышымыз болашақта танымал ғалым атанып еліміздің экономикасын дамыту үшін әртүрлі ғылыми жобаларды жүзеге асырсам дейді. Жанайдар Майкин, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда алғаш рет өткелі отырған азаматтық бастамалар акциясынан ебәрі екі күн қалды. Кеншілер шаһары халқының пікірі тыңдалатын бұл шара барысында ұсынылған кез келген бастама аймақ келешегінің кепілдігі бола алады дейді ұйымдастырушылар. Естеріңізге сала кетейік, елбасының рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру бағытында қолға алынған бұл акция елдің ашық пікірін айтуға мүмкіндік береді. Сіздер ұсынылған жобалар мұқият тыңдалып, үздігі аймағымыздың даму бағдарламасына енгізілетін болады. Облыс тарихында алғаш рет өткізіліп отырған бірегей акция 28 шілде күні Қарағанды қаласы Гоголь көшесі 31 204-ші кеңсе мекенжайы бойынша өткізіледі. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалығыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.